Assalamu alaikum, ardaqta gayın, kurmetti boksiyor qaum, Qazaq Ring deb atalatın podcast'ın 3-ci şıxarılına hoş geldinizdir. Esterinizde sala getik, osı yılı bizdin Qazaqstan boksının kurulganına 90 yıl, jäne de Qazaqstan Boks Federatsiyasının kurulganına 30 yıl, sizler tıqtaymız tağı da osı mereke 2 aytılı datamen, jäne de osı podcast'ın bas demeuşisi murunduk bolıp otırgan bizdin Qazaqstan Awesqoy Boks Federatsiyasının prezidenti Kenges Raqışov ekenin tağı da esterinizde sala getik. Bugün bizde 3-ci şıxarılım, adettegide men osı kişigirim bizdin şarşı alan орналасқан студиямыздың қонақтарын және әріптесімді өздеріңізге таныстыруға рұқсат етіңіздер. Менің қасымда менің әріптесім Аян Төлеген. Добрый вечер, Аян. Ассаламу алейкум. Және де арнайы біздің подкастқа келген біздің қонақтарымыз халықаралық дәрежедегі спорт шеберлері, әлем чемпионы Біржан Жақыпов және де жастар арасындағы әлем чемпионы Сахридин Ахмедов. Хош келдіңіздер. Хош көрдік. Енді бүгінгі сұхбатымызды бастайық. Бұл подкаст үшінші рет өтуде. Бокс жайында әңгіме қозғаймыз. Бір өткір сауалдар болса, сұрақтар болса, бойыңызда ойларыңызды жүрген бір мәселелер болса, ашық түрде көтерулеріңізге әбден болады. Екеуі де біздің қонақтарымыз, екеуі де арнайы Шымкенттен, Алматыдан келген. Хош келдіңіздер. Қазақ спорт үшін, иә. Енді бірінші сауал сіздерге қойылатын, жалпы қазақ халқы бүкіл мына жанкүйерлер тыңдап қарап отыр бізді. Қазіргі таңда кезектесіп жауап беріңіздер. Біржан, сізден бастайық. Біржан Жақып қазір қайда, немен айналысуда? Сол сұрақты сізге де қоямыз. Рахмет, ясаға. Мына Boks'ta koyalı beri uaqt degen zıbarap ötüp atır. 7-8 yıldın uaqt bolıp kalıptı. Qazır taŋda sporttan alıstağan joqpın. Qorğanıs ministerliginiñ ortaq armiya sport klubında aga jatıqtırışı bolıp jumıs istep jatırmın. Sol uyumnıñ boksçıların dayındap jarıstarğa şıgarıp netije körsetip eñbek etip jatırmız qazır taŋda. CSKA deydi go, sol jerde kızmettemiz. Bokstan alıstağan joqsız. Alıstağan joq sport. Rahmet siz, Sıhridi. Енді біз жаттығу жасаудамыз. Мен де кішігірім карьера тоқтап тұр деп ойлап жатыр көбісі. Карьера тоқтаған жоқ, жаттығу жасап жатырмыз. Бізде кішігірім сол жаңағыдай шетелге виза ғой көбінесе. Визамен кішігірім проблема болып тұр. А так жаттығуымыз ойдағыдай. Әлі осы жақын арада бітіп қалу керек жаңағыдай документтеріміз шетелге. Содан соң шетел асып еліміздің абыройын қорғаймыз. Қандай проблема? Неден проблема туындап отыр? Виза жоқ қандай пробационы ашық айтсаңыз мүмкін біз сол визаны істейтін азаматтар тыңдап отырған шығар. Виза Америкаға ма, Канадаға? Виза Америкаға. Америкаға. Сол тұрғыда кішкене созылып жатыр ғой сұрақтарымыз. Иә, кішігірім сол неде. Енді менің Канададағы промоутерлармен әлі контракт бар. Олармен жұмыс жасап жатырмын. Дополнительно ғой. Дополнительно Америкаға барып, Америкада өнер көрсетсек деген ой. Сол. Жоспар бойынша қай уақытта? Енді күзге дейін шешіліп қалады, Алла бұйырса. Уже күтіп жүрміз, біраз болды. Садринді негізі Канадада жақсы көреді. Он подписал с нами контракт, он любит наш город, деп Монреальді. Мен талай жақсы. Біржан, сіз армияшылар клубында бапкері деп жұмыс істеймін деп айтып қалдыңыз. Жалпы Шымкент облысы бойынша, дұрыс па? Жоқ, Қазақстан бойынша. Өзіміздің базамыз Алматы қаласында, бұрынғы Сәтбаев Ленина көшесінің бойындағы, иә, сол жерде. Базамыз бәрі. Бірақ көп жігіттер ұлттық құрамада болғаннан кейін жаңа қағаздарын жіберіп осындай письмоларын жіберіп дайындықтамыз құрама команданың мүшесіміз деп жіберіп тұрады. Көп жігіттеріміз сол құрамадағы жігіттер Теміртас Жүсіпов, Сәкен Бибосын, Сабырхан Махмұт, Асланбек Шымбергенов осы жігіттердің бәрі біздің орталық армиялық спорт клубының жігіттері. Сіз Біржан талай жылдар ұлттық құрама мүшесі болдыңыз. Енді жалғыз ақ боксшы шығарсыз, үш олимпиада циклына қатыстыңыз. Қазір сіз бапкер қызметіндесіз. Жалпы бапкер болу қалай? Спортшы болу қалай? Айырмашылығы қандай? Қандай ауыртпашылық бар? Енді ойлайтынбыз, бокста жүріп тренерлікке оңай ғой деп, рингтің уығына келеді да сананесін беріп отыра береді деп. Ол да оңай дүние емес екен. Осы армиялық спорт клубының боксшыларын екі ірі додаға қатыстырдым. Сол жерде қиыншылықтарды көрдім бапкер ретінде. Оңай емес екен. Қандай жетістігіңіз бар бапкер ретінде? Бапкер ретінде ең бірінші мынау осы армияшылардың олимпиадасы болады 4 жыл бір сайын. Жаңағы армейский игры дейді ғой, армияшылар ойындары Ухан қаласында болды 2019 жылы. Сол жерде жігіттеріміз 2 алтын алды, 3 күміс алды, қолалар алып, жалпы командалық 2-ші орын алдық. 2019 жылы, одан кейін 2020 жылы әлем чемпионаты болды әскерлер арасында, Мәскеу қаласында. Сол жерде де 3 алтын алып,
жалы командалы есепте 2-нче орын алдык. Темиртас Жусупов чемпион болганда мы? Я сол вакытта Темиртас чемпион болду. Казахстанга келди. Казахстан келди бир айдан кийин Сербиядагы Олимпиадага барып, сол жерде топ чыгарып, энди Темиртас баурубуз 40 күннүн ичинде 2 әлем чемпиону болду, тарыхта болмаган. Бир айдан негизи сондай мүмкүндүктү канча жыл күттү? Sen 3 olimpiyadalı циклда болдуна. Энди бизге Темиртас 2-3 номер болуп жүрдү. Биринчи олимпиада 2009 жылы көрүнө баштады. Темиртас бизге Көкшетау қаласынан қарсыласы болып бокстасты. 2 олимпийский цикл менен қасым көмектесіп бокстасып қарсылас болып төбелесіп жүрдік екенбіз. Одан кейін мен бокс қойғаннан кейін қайтадан тізгінді алды. Сөйтіп бағы жанып бауырымыз еңбегінің жемісін. Қадыреден, мысалы сіз жастар арасында әлем чемпионы атадыңызды, сосын тарс етіп кәсіпқой боксқа ауысып кеттіңіз. Неден шешім пайда болды? Біріншіден айтайыншы, 2016-да как раз Қазспорттан трансляция жүріп жатқан, мен как раз комментатор болып сонда істегенмін. И Садриддин сонда әлем чемпионы болды. Бірінші рет сонда көрдім сені. И сразу, я сонда эффектный боксер дейді ғой, сразу понравился, сразу біріншіден уже свой стиль, бьющий стиль. Содан кейін ұлттық командаға келіп, я уже жұмыс істеп бір жан жанында. Иә, бір жылдай болдым. Ересектер арасында сборныйда, құрама командада. Енді мен бала кезден арман кәсіпқой боксты бағындыру болды. Енді көп осы әуесқой бокстағы жүрген батыр бауырларымыздың арманы олимпиада чемпионы, әлем чемпионы деген сияқты. Бірақ менде арман кішкентай кезімнен кәсіпқой боксты қызығып қарап, сол спортқа жаңағыдай стилімді де ұқсатқым келді. Оны өздеріңіз де көрдіңіздер. Бір жағынан табысты табасыз, ойыңызды бөлейін, дұрыс қой. Ашығын айтсақ. Иә. Әрине, енді әуесқой бокс өте қиын спорт. Оны біреу түсінеді, біреу түсінбейді. Олимпиада 4 жылда бір рет қой. Иә, әуесқой боксты 10 жыл жүрдім. Кішкентай кезімнен болсын, енді ересектер арасында бір ғана жыл жүрдім. Бірақ жаңағыдай арманым әуесқой боксты бағындыру болды. Содан соң мен әуесқой боксты таңдадым. Сонда Садриддин ешкімді алдамай, бірінші интервьюдан бастап, мен негізі кәсіпқой боксты таңдаймын деп, солай постоянно. Сол кезде айттым негізінде, иә. Әуесқой бокста сіздің пір тұтатын боксшыңыз бар ма? Үлгі тұтатын кім? Енді бала кезіңізде әуесқой кәсіпқой боксқа сіз жаныңыз бұрып тұр екен. Артур Абетти мен. Кәсіпқой бокста. Кәсіпқой бокста. Мен білемін. Кәсіпқой бокста енді Канадада мені көбісі жаңағындай ұнатқаны мен Артур Агаттиға ұқсатты, түрімді ұқсатты ма білмеймін. Казахстанский Артур Агатти. Бала кезден осындай жаңағыдай дәрежеге жеткім келеді деген енді ол өзіміздің баяғы сол Майк Тайсон, Мухаммед Али сияқты ең биік шыңға жеткен спортшылар ғой енді. Енді дәл ондай спортшы болу екі адам қолынан келе бермейді. Өйткені әр адамның өзінің стилі бар, әр адамның боксы әртүрлі. Бірдей Тайсон сияқты боксы невозможно. Мухаммед Али сияқты боксшы невозможно, әркімнің өзінің стилі. Мен сол үшін өзімнің стилімді таңдағым келді, және мен үшін кумир жоқ. Мен өзім үшін кумирмін. Осы мен наоборот жаңағыдай өзімнің артымнан келе жатқан нелерім, бауырларым, бүкіл әлемдегі халыққа жаңағыдай өзімнің стилімді танытып, сол мықты спортшылардың қатарына кіріп, соларға кумир болғым келеді. Рахмет жауабыңызға, Біржан. Сіз жалпы енді тарихта былай айтады ғой, 3 олимпиада циклына қатыстыңыз, 3 ретте ширек финалдан сүріндіңіз. Енді қазір енді қытайлық Зоу Жимин десе түсіңізге бір кіретіндей қарсылас болды ма, әлде қазір сол кісімен араласасыз ба? 2 олимпиадада сол ширек финалда сол қытайлыққа ұтылып қалдыңыз. Негізі 4 рет, иә, кездестіңіз. 5 рет. Жалпы сол 5 сол туралы әңгіме өрбітейінші. Негізі сол не қытайлық, қандай қытайлық, қалай өзара кездескендеріңіз қалай шешілді? Олимпиадада не болды сол ширек финалда? Енді Жушимен менен 3 жас үлкен жігіт. Мен құрамаға енді ересектер кіріп нәтиже бергеннің алдында бұл нәтиже көрсетіп болған жігіт еді. Олимпиада ойындарына қол алған, әлем чемпионатында күміс алған, ол Азия ойындарын айтпағанда. Бірінші қолға түйіскен уақытымыз ол 2006 жылы Азия чемпионаты Монголияда болды. Сол жақта екінші кездесуімде жеңілдім, бірінші кездесуді Индия боксшысы ұтып. Одан кейін 2007 жылы Чикагода тағы кездестім. Ол кезде одна шестнадцать дейді ғой, одна восьмой дегенде. Сол жерде кездестім, ол жерде ұтылдым. Үшінші мына олимпиада ойындарында ширек финалда кездестім. Ол кезде 4-9 болып есеппен ұтылдым. Енді
жуши менен да оңой бокс эмес. Мой өтө тажрибелүү, өтө бас катыш дейтин жылдамдыгы оган кургул басылуу өтпөйт ондайча. Бир оп кышып каласың жана атыла берүүгө да болмайт. Оган өтө аккуратный басында энди кателикти жиберип кийин кылтын таптык кой. Эң бирши одан эң жакшы өзүм кездесүүм, жакшы өнөр көрсөтүм Азия оюндарында Гуанчжоуда 2010 жылы. Ол жерде утулдум деп өзүм эсептемейм, өткөнү балга алга барганда да кателик көп жиберген жокмун. Соккуларым тийип отту. Одан кийин матч жүрөк стран деген бар, Англияда болду. Ол жерде Кытай, Ирландия, Англия, Индия мос 4 мемлекет окуу жаттоо жумушунда спарингде де жолдук кездешүүдө жакшы өнөр көрсөттүм. Соңку ирет Лондондо бокстасы экенбиз. Ол жерде де осылай жакшы бокстастым. Ол Жошимен досум мен 5-6 рет кездештик. Казыр аралсызбы Жошимен менен? Жок, араласпайм. Мен соңку ирет 2012 жылы отулгандан кийин ол боксту койду. Содан кийин көргөн эмесмин. Кәсіпқой бокста да көрүнбөйт аже. Болмады. Мен казыр мен оны токкан рингде кездештим го жарыста. Ал жана матч жүрөк странда кездештик экенбиз ол кезде. 3 раунд эмес, ошол жерде 4 раунд эмес, ошол жерде 8 раунд ойноп боксташкан кезде мен анын кылтын таап алдым. Бул кәсіпқойго ийкем кимейди экенин билдим. Мен кеткенде блокто туруп алып барганда бул уже шашылып атты да. Оган 3 раунд оңой экен, каш жүрүп, доң-доң-доң уруп кеткенге. Жол Шимин негизи биринчи олимпиада Кытайда болгон, Пекинде, Бежинде. 2008-де, 2004-те ошол. Сонда негизи он сеткасы параллельный бой силгенде, мен эсимде жок, француз бен ба. Француз боксмен Евгений деген. Сонда негизи айтады го, сот подсутка болды ма, что-то сонда яс. А, 4-4 бен, сондан кийин уже колду көтөрүлгөн. Сондан кийин Лондондо үч күн болгон жок, я Жол Шимин гана чыкты финалга. Бир үмүт гана сонда. Бүкүл 1,5 миллиарддык эл алтын болмаса, Жол Шимин болгондо и сондай негизи Садырдинов бир улуттук курамада бирге болдун. Садырдин кәсіпқой боксқа ауысқан кезде шақырған жоқсың Біржанды өзіңіз бен бірге? Кайда? Кайда? Жок, Біржан ағамыз мен олимпиадада көрүшүп кеттик. Ересектер арасында ауысқан кезде Біржан ағамыз уже қойып жатты. Қойып жатты, қойып жатты. Біз үлгермей қалдық. Енді қазір бәрі боксшылар спортты қойған кезде көшеді ғой кәсіпқой боксқа өскен. Енді қазір студияны кеп киіп кеттік. Канадаға қазір бизнес деп. Кәсіпқой бокс қойғанда жасымыз 32-де болды. Ары қарай. Негіз қызық, я? Біржан 3 рет олимпиадаға қатысып, сондай арманы болған, я, олимпиада медалін аламын деп. Садырдин наоборот, сонда бір олимпиадаға қатыспайсын, сразу кәсіпқой боксқа бас тартып. Біржан, әңгімемізді одан да жалғастырайық. Енді бүкіл халық біледі, сіз енді қазіргі таңдағы біздің бас бапкер Мырзағали Айтжановтың шәкіртісіз. Бірінші жұлдызы негізі. Бірінші жұлдызы. Мырзағали Айтжановты көрсетті, жол сілтеді. Сол кісі сізді 3 олимпиадаға қатыстырды. Енді ашықша айтсақ, көп жағдайда қазір жанкүйерлердің арасында біраз сөздер шығады. Біржанды отырғызып қойды сол салмақта, басқа да боксшылар бар еді. Біржан олимпиада ойындарында жаңағы Қазақстан үмітін ақтай алмады, ширек финалға дейін жетіп қалды. Сондай көп бір сөздер шығып жатыр. Сіз өзіңіз бұл тұрғыда не айтарсыз? Бірақ иә, жаңағы Мырзағали Айтжановтың сүйікті шәкірті деген сізге бір лақап атпа, сондай бір жабысып қалды өзіңіз. Бірақ чемпион мир болғанда ешкім айтқан жоқсыз. Жоқ, болмайды, келеміз оған. Сүйікті шәкірт деп ондай не ғой, бәрі шәкірт бірдей қарайды ғой. Енді шындығын айтқанда біреулер айта салады, сосын ілесіп алып кете береді, анау ілеспей ғой халық деген. Енді иә, өз шәкірт бапкерім басынан дайындап үлкен жетістікке шығарды ағайымыз. Енді бокс енді ешкім қарамайтын спорт емес қой. Ол қазақстандыққа мысалы Біржанның орнына анаған бару керек деген боксшыларды мен оған айына бір рет кездесіп жатқан жоқпын ғой олармен. Біз жыл 12 ай біргеміз. Жыл 12 ай біргеміз, аптасына 3 рет бокстасамыз олармен. 3 рет аптасына төбелесеміз. Ол жерде бүкіл қазақстаннан тренер жиналады, бәрі қарап отырады. Егер ұтылып жатсам, сол тренер айтады ғой, анаң бас ұшып, мұрнынан қан шашырап, таяқ жеп отыр ғой деп. Ол өзімді ондай кінәлі деп есептемеймін. Өзіме лайықты бардым, лайықты жеңдім. Қазақстан боксшысын, басқа боксшысын болсын, лайықты бардым деп ойлаймын. Екі олимпиадаға бардым, үшіншінде жасым келді кішкене. Егер жақсы боксшылар шығып жатса, барса деп қарсы болған жоқпын. Бірақ бізді IPB тұжырымына жіберді, сол жақтан лицензия алдым үшінші олимпиадаға. Сөйтіп жаңағы қазақта мақал бар ғой, үштің
не жанага ержиге түшүшке сол чыгар деп өзүм катты. Буйыл ошо жөн жилбеде да медаль бийип турган чыгар деп өзүмдү кайтадан дайындап, лиценция алгандан кийин намысты коргойн үчүнчү ирет ур медаль бийип турган чыгар деп бардым олимпиадага. Азыр таңда Мырзагали Айчановпен карым-катнашыңыз калай? Кабарлашып турасызбы? Ия, кабарлашып турам. Энди жарыштарына барып турам. Мен сурап ясалган. Ия, бокстон алыстаган жокмун гой. Алим чемпионаттарына барып көрүп турам. Өзүн Казакстан биринчилигинен камайм өзүн. Орталык Азия спорт клубуна жатыршы болгон экен, барып балдарды көрүп, сол ЦСКАнын балдарына сал колдоо көрсөтүп, жарышка демей болуп, жандай акыл кеңешин берип жүрүп, агай менде ар кечин үзүлгөн жок катнашыбыз. Акыл кеңешин сурабыз азырга чейин. Рахмет. Сахрыгин, сиздин моюңузда булгар кол. Сиз Рой Джонстон да өзүнүн кол таңбасы менен булгар колго алдыңыз кезинде. Казыр кайда ал? Үйдө. Үйдө. Сол тууралы халкка бир албетте калай болду. Калай болду? Не жарыш болду? Эң биринчи алим чемпионатын жеңип келген кезим 2016 жылы жана Жарылгапов турнири он билесиздер. Караганды. Ар жыл сайын колунан келгенче энди Рой Джонс келет. Сол жылы мен алим чемпионатын жеңип келген кезде сонда сунусту Рой Джонс келеди. Сол кісі мен таныстырып колун алып деген сияқты. Сол енді ол кезде баламыз, ол біз үшін үлкен. Енді қазіргі күнге дейін ол спортшы осы кәсіпқой бокстың аңыз адамы ғой. Рой Джонс деген ол атынан ат үркейтін спортшы болған кезінде әрине өте қуанышпен үлкен жаңағындай жастық қуаныш қой, балалық қуаныш. Жаңағындай барып Рой Джонстың қолын алып, сол кезде біраз танысып, сол кезде печаткаға қол қойып сыйлық ретінде берген әлем чемпионы бол деген сияқты жақсы ниетпен. Былай қарасаң тұсаукесер болды ма сенде? Солай айтсақ та болады. Тұсаукесер. Сол спортшымен кездесіп жаңағындай печаткасын алып, одан кейін кәсіпқой боксқа ауыстым. Одан кейін де біз телефонмен сөйлескен моменттеріміз болды. Ол кісі танып отты, жаңағыдай кәсіпқой бокстан да көрдім деп біраз сөйлестік. Жаңағыдай өзінің жолын беруді айтты, бірақ жеңіліссіз бітіруді айтты кәсіпқой боксты. Уақытылы мен сияқты көп жүрме деген сияқты ақыл кеңестерін айтты. Сол сияқты жаңағыдай өздеріңіз айтпақшы салымды кесіп берген спортшы. Есімде Назым Қызайбай екеуі бой істеп негізі жынды видео, жақсы видео болды. Сол былғары қолғап қазір үйіңізде. Сол бір алдағы уақытта келе жатқан бір ойындарыңызда бір сізге демеу береді деген сияқты бір сондай бір күлеп дегендей әлі жақ іліп қойдыңыз сол тұр ма үйді? Әлі өзіңізбен алып жүресіз бе оны? Жоқ жоқ, тұмар ретінде ма? Тұмар ретінде. Жоқ жоқ, ондай емес. Біздің енді біз қалай айтсақ болады оны? Оны тұмар ретінде қабылдамаймын. Ол жай символистік қой. Естелік ретінде мүмкін болашақта бірге көрісіп жатсақ есіне түсіремін. Сол былғары қолғап маған сыйлыққа тартқан, қол қойып берген. Сол тек солай ғана, үйде ілініп тұр келген қонақтарға көрсетіп. Және балалар келген кезде сізден де фотоға түсіп жатыр. Жас балалар, жас боксшылар бұйырса алдағы уақытта сіз үлкен жетістікке жеткен кезде де сізді сөйтіп автограф қолтаңба беріп балаларға печатыңызды беріңіз. Алла бұйырса. Біржан, сіз 2013 жылы Алматыда өткен әлем чемпионатында топ жардыңыз. Сол кезде бір ішіңізде бір күйік болған сияқты. Сіз енді олимпиада, екі олимпиадаға қатыстыңыз, ол кезде ширек финалдан сүріндіңіз, сол кезде бүкіл күш жігеріңізді салып жарқ етіп чемпион болдыңыз. Сол бір есті қазір кезді еске салайықшы. Әлем чемпионаты 2013. Қалай өрбіді, қалай кездесулер өтті, соңында сіз финалда жарқ етіп жеңген кезде бойыңызда қандай бір не болды? Не сезіндіңіз? Әптемін, сонда жеңіліп олимпиада өте алмай әлем чемпионатында чемпион болдыңыз. Енді әрбір жарыстың алдында қаншама жаңа спортшылардың тері, еңбегі, қиналған жаңағы нәрселер болады ғой. Әйтеуір бір жеңіске жеткеннен кейін бір үмітті қанша тер зая кетпеді ғой деген не ғой енді. Енді сол уақытқа дейінгі арманыңа, мақсатыңа жеткен нәрсе, ол айта алмайсың қуанышты әрине. Бір жүк түскендей болады ғой енді үстімнен. Қанша уақыт настрой беріп сол жарысқа отырсам деп жүргеннен кейін, ұтқаннан кейін бір жеңілдік түседі.
Элдин үмүтүн актадым, жанкүйөрлөрүн кичине үмүтүн актадым деген. Сиз 2005-те Мьянмада жүлдегер болдуңуз. 21 жашында э сонда? 20 жаш болгон. Арага канча жыл? 8 жыл. 30-да 30-да алтын алдыңыз. Алтын алдыңыз. 29 жаш. 2 олимпийский цикл бой байкарасыз. 32 жашыңызда спорт бокс таяктадыңыз. Иә. Қазір өкінген сәттеріңіз есіңізге түсе ме? Ай деп шынтақ неткен ондай бар ма бойыңызда, ойыңызда өкінетін бір сәттеріңіз? Әлде бәрін қолмен сілтей салдыңыз ба? Болғаны болды деп. Әрине шүкір ғой, ол өткен нәрсеге бәріне. Бұған да жетпеген. Деген талантты боксшылар болды. Мен бірге боксасқан қанша, енді көбісі бұндай жетістікке жете алмады. Әйтеу Аллаға шүкір ғой. Әйтеу еңбегімізбен, өзіміздің талабымызбен бір алға мақсатымызға жету үшін көптеген еңбек еттік, соның бір жемісіне жету еткен бір тұсымыз ғой. Шүкір ғой бәріне. Шүкір, тәубе. Бірақ сонда да, енді сіз спортшы ретінде талай жылдар ұлттық құрамада болдыңыз, қанша олимпиаданы басыңыздан өткіздіңіз, сонда да бір түнде бір жатқан кезде бір ой келеді ғой, сол бір ойға шомып. Неге Токиоға бармадым деп. Ойға шомып, сол кезде әй әттеген, әй мынау бір сәт дегендей. Бұйырған кетпес, оған кетпес дейді. Иә, бар, әрине. Иә, әрине. Жаңағы олимпиада ойындары бір кішкене бір қадам жерде тұлғаның, одан кейін жаңа сенен бөлек алтыннан бөлек күміс қоланы алған боксшылар сенен ұтылып жүрген, сенен бокстасып алдында кейін ұтылып жүрген боксшылар болған екен сәл да. Мен де мына жерде болсам жақсы еді ғой деп жаңа кішкене болады ғой, кішкене адам болғаннан кейін өкінетін нәрселер болады, бірақ бәрі түбінде шүкірлік етіп әйтеуір атын қалды ғой. Бірақ нұржан, иә, әйтеуір салмақта ең бастысы қиын негізі басымызға бүйтіп іле салған жоқ қой металл, ол еңбекпен келген екен, әйтеуір шүкіршілік болады ғой. Бұржан негізі менің құрдасым ғой, сол үшін бәке деп сборда әлі жарыста көргенде сөйлесіп ол айтқан кезінде. Мысалы қазіргі таңда біздің бірінші нөмірлі боксшымыз сіздің салмағыңызда Сәкен Бибосынов. Жоқ, қазір Сәкен ол 51. Жалпы жеңіл салмақтағылар. Алда екілеріңізге де сұрақ, Ташкентте кезекті әлем чемпионаты. Соған бір қысқа нұсқа шолып өтейікші. Сіздер екеулеріңізде ұлттық құрамада болдыңыздар, әуесқой бокста. Былай қарап жүрсіз, пысықтап көріп жүрсіздер. Сіз қазір кәсіпқой боксқа ауысып жатырсыз, сіз бапкерсіз армияшылар клубында. Жалпы Ташкенттен біз не күте аламыз біздің құрамадан? Жеке ойларыңыз. Қай салмақта? Кімге үміт арта аламыз? Бәрінің мүмкіндігі бар. Енді бәрінің өз қолында ғой. Қазір мына турнирларда ұтылып жүріп, орысша черная лошадка дейді ма, турнирда ұтылып жүріп жүріп баға жануы мүмкін. Енді бізге бапкерлеріміз баяғыдан әркім өз қолында. Жігіттердің бәріне үміт артамыз. Мынау алтын алды, мынау күміс алды деп не алмаймыз. Енді бәрінің мүмкіншілігі бар. Бәрі арасында международныйы бар, заслуженный мастерті бар. Рингті көрген, үлкен ареналар көрген боксшылар арасында көбісі. Ташкентте Хасанбой Досматов сенің қарсыласың Риода болған. Қандай кеңес бересің негізі Сәкенге, қалай бокстасуға? Өзі біледі ғой, уже талай рет бокстасқан. Сербияда әлем чемпионатында екі рет бокстасты, бірде бір счет. Сәкенің енді маған қарағанда бойы ұзын, кіммен Хасанбоймен біраз айырмашылық болады. Менің өзімнен аласа еді бойы Сәкеннен. Енді Сәкен өзі басын жоғалтпай дұрыстап тактика құрып, алдын қолымен жақындатпай ойнау керек. Менде де кезінде ошибкалар болды, қазір қарап отырып. Сонда Сәкенге барынша ақыл кеңесін береміз ертең. Садриддин, сен Бабу Осман Батуровпен кездескенсің, иә, кезінде? Кубок, жоқ, қандай турнир болған? Астанада ма? Кубок президенті, иә? Ал сол Бабу Осман Батуров Асланбек Шымбергеновты ұтқан. Азия ойындарында, Джакартада, иә. Қазір Асланбек Шымбергенов составта, ол капитан ретінде команданы апарат Ташкентке. Сен қарайсың ба негізі әуесқой бокста? Әрине, өзіміз сол жерден шықтық қой, әуесқой бокстан шықты, сол жерден сабақ алып өттік. Енді бүйтіп толық бірінші бойдан бастап әр боксшыны қарамасақ та қызықты
бизге керекте тажрибе алатын жекпе-жектерди көрүп турабыз. Асланбектен энди ул кисиде энди агабыз го биздин. Ул кисиде үлкен тажрибелүү спортчу. Кез келген өзүнүн салмагында кез келген боксчуну сагынсындыра алатын спортчу го. Энди үлкен үмүт ар казактын казиргі барып жаткан сол алим чемпионаты болсун, кандай олимпиада чемпионы болсун, кез келгенден мынау олимпийский чемпион болот. Сол жаңада жигит олимпийский чемпион, алим чемпиону болуп жатса жарасатын дүйнө деп ойлойм. Садрин Ахметов негизи 25-те гана азыр. Жасы 25-те, бирок сондай биографиясы калай айтат, богатый, э? Нас богатый на события. Ал из койду, кас койду да былай карасаң, как будто ему уже 30 лет такой. Үлкен адам сияқты. Ветеран сияқты. Ветеран сияқты ше, э. Бирок 25-те гана. Жеке сурак. Сиз отбасын курдуңуз, белгилүү әнчиге отбасын курдуңуз әнчимен Акбота Курмангали ол өлөн айтат, кеше тобу. Звёздный вопрос. Рубрика Звёздный вопрос. Сиз жылдызсыз, бокс жылдызсыз, ол да жылдыз. Үйдө биринчи номер ким сиз? Ким солист, ким биринчи номер биз дейт. Әрине, эркек әр үйдө биринчи номер болу керек. Ал барлык өзүмдүн достук айналамдагы бауырларыма да жана бауырым эмес айтор казак кандай казак болсун өзүбүздүн бауырларыбыз өз мусулманга жат нерсе айел биринчи номер болу деген. Ондуктан ким даже айелиң сенин жаңгындай өнөр жолунда башка жагынан асып турса да айел сенин бир саат төмөн туруу керек деп ойлойм. Кошулуп өлөң айтасыздырмыйды? Караоке өлөң айтпаймыз. Бирок кээде жаңгындай караоке сыяктуу нерсе Рой Джонсон. О кезде энди микрофонду берем. Жок, залга чакырып көрсөттүңүзбү? Окуу жаттыгуу жыйын. Мен көрүп, лапаста. Жок, чет элде жүргөн кезде энди мен менен бирге турду го, көрдү, кандай кыйындыктардан өтөтүнүбүздү көрдү. Ол да керемет нерсе, жаңында айелиң сенин спортто жүргөн кыйындыктарыңды түшүнө билсе, кандай жекпе-жектер менен чыгатынын түшүнө билген айел ол өтө жакшы деп ойлойм. Ол не только бокста, спортто болсун, бизнесте болсун, айелиң сенин колдой билүү керек деп ойлойм. Түшүнү керек сен менен бирге, сен кайда жүрөсүң, соган кирүү керек деп ойлойм. Эл болмосо энди көп ошо спортто жүргөн баарларыбыздын айелдер бар. Ол ким менен боксайын деп атыр, калай боксоду, калай кыйындыктарын өтүп атыр, аны түшүнбөйт да карамайтын айелдер де бар. Аны дүрүс эмес деп ойлойм. Сиздин жолдосуңуз, сиздин карсыластарын баарын билет. Баарын билет, кайсы калай, калай ойнойт, ким тек. Карьерасын бүтүрдүңүз дүйнө негизи го. Акбота, эсим Акбота. Ан айтпайт, уже карьерасын аяктады. Аллага шүгүр, азыр 2 баланын анасы. Тобу. Иә. Ол кыз. Биринчиси ул Абубакыр деген баламыз бар, 2 жашка келди жана мен шай болду. Кыз туулду кызымыз Хадия деген эсим койдук. Аллага шүгүр, азыр жакшы аттар, э? Түтүтү. Садриден. Боксқа бересиз. Абубакыр. Энди мен боксқа традиционный вопрос бар деп энди өзүмдүн баламды кыйнамайм. Не болмаса энилерим болсун, мен боксқа бар деп кыйнамайм. Бул бокс өтө кыйын спорт экенин көзүм жетти. Агамыз да билет, сиздер де билесиздер, өтө кыйын спорт. Сондуктан өзүнүн каалоо таңдаса карсы болмайсыз. Таңдаса карсы болмайм, билген акылын беретем. Өткөн мен ол жылдан өтүп койгам уже. Энди өзүнүн таңдабы, калай болсо да энди кыйнамайбыз өзүнүн таңдабы деп ойлойм. Аңбемиз жалгастырайык Биржан, кезек өзүңүздө отбасы жайлы. Халктын да билгиси келет, биздин де жолдосуңуз, бала чагыңыз тууралуу кыска нуска уруксат болсо айтып кетсеңиз. Айтоо кичигирим көп балалуу отбасыда болуп калдык уже. Аке шешемен турам, сол кисилердин кол астында. Экөө пенсионерлер, 4 бала чагам бар, 2 уул, 2 кыз. Үлкөндөрү уже мектеп, баштоочу мектептерде 3-чү, 4-чү класс окуйт. Жубайым үй чарбасында үйдө бала чаганын каралып, өзүм ошо спортто. Баштоочу мектеп 9-10 келип калды уулдарыңыз. Спортту үйрөнүшүңүз керек. Берип жатам. Кызым да гимнастикага барды, жанелерге барат, каратеге, тайквондо, ал боксқа келген жок. Кызым балам жана дзюдого катышты, карате, тайквондо айтып, энди бала го эле анаган кызга, анаган кызга баласы болуп жүр али. Ал боксқа али берген жок. Сиз өмүр бакый энди кәсіби спортшы болдыңыз, әр уақытта оқу жаттығу жиын, жарыс үйде болмайсыз, қазір бапкерсіз, тағы да оқу жаттығу жиын. Жолдасыңыз үйреніп кеткен шығар, папасын үйде көрмейді ғой балалар. Көреді. Е, үйренді, өйткені үйленің тойына кейін ертесіне қайтадан оқу жаттығу жиынына кетіп қалғанмын. Көрмейді. Енді балаларым өсе келе біраз бокста шығым ғой.
Қазір таңда енді бұрынғыдай емес, сен құрамада болмағаннан кейін сәл кішкене демалыстарым болып тұрады. Үйде көп уақыт бөлуге тұрсам, сәл осы уақыт бола ма, үйге бала шағам тәрбиесінде қасында болып. Қазір демалыс қой негізі. Үржан үйде отырып, а мен кеттім ертең Астанаға. Сбор жоқ қой, сөзге жоқ қой, подкастқа кеттім. Қазақ ринг күтіп жатыр мені деп. Тағы бір үлкен сауалды қозғайықшы. Мәселе қазіргі таңда әлеуметтік желілер деген бар. Енді әлеуметтік желіден бүкіл жаңалықтан қолымызға алып алып оқимыз. Не жазады, не жазбайды. Ой, бұл кейбір кезде өзің де жаза саласың. Кейбір кезде өзіміз де көп жағдайда қазір енді орысша айтады ғой, диванный специалист дейді. Үйде жатып аяқ қолын көтеріп қояды да, отырып бірдеңе жазады. А анау мынау істейсің. Бокстан қол неге нәтижеге қол жеткізбесе, ой, мына ойнай алмайды екен. Вооруженный диванный войска дейді ғой негізі олар. Мына хук дұрыс емес, апперкот жасау керек, мына сүйтіп-сүйтіп сосын құртады бүкіл әңгімені. Кейбірлер оны жүрегіне тым жақын қабылдайды да, оқиды анан, оқиды, ойбай көңілдері түсіп кетеді. Кейбірлер қарамайды. Әке шешесі оқиды, балалары оқиды, сондай да бар ғой. Сен туралы мынандай комментарий жазып жатыр. Сен қорқақсың деп. Осыған байланысты қазір енді ол дерт болып кетті қазір. Мына әлеуметтік желі деген дерт. Сіздердің жеке пікірлеріңіз, соған көңіл аударасыздар ма, қарайсыздар ма, оқисыздар ма? Осы мен кішкене толықтырып жіберейін. Енді бір жан ағамыз ол жаңағындай хейтерлер заманында боксасқан жоқ деп ойлаймын. Бірақ сонда да аз-маз енді өз араларында әңгімелер жүрген шығар. Қазір өзіңіз айтпақшы, қазір мынандай смартфондарда отырып алып мені жазатындар көп қой. Әр нәрседен уақыт өте келе мен тәжірибе алу керек деп ойлаймын. Басында енді бізде оқыған кезде бізге де дұрыс емес халықтар жазатын ғой, енді неше түрлі нәрсе жазады, оны да түсінбей жүрекке қабылдап, ол өсіп келе жатқан жас спортшылар не болмаса, енді қандай спортшы болмасын, ол бар жан тәнімен салып жаттығу жасайды, өзінің бар өнерін көрсеткісі келеді, кейде болады кейде болмай қалады деген сияқты. Сол нәрсеге біздің жаңағыдай спорт түсінбейтін көбінесе халық неше түрлі өзінің жаман ойларын жазып тастайды. Оны көрген адам енді қанша еңбек жасап жүріп бір сәтте барлық жаңағындай қиналып жасап жүрген жаттығуларын бәрін бір сәтте тастап жіберуі мүмкін да, өйткені ол психологический удар деп ойлаймын мен өзім лично. Ол нәрсеге де біз жай-жай үйрендік, өйткені менің көзім жеткен нәрсесі Геннадий ағамызды қалай сыйлады осы күнге дейін, жеңілмей тұрып, Канелоға жеңілмей тұрып қалай сыйлады, ойбай Геннадий Головкин таңғы алтыда тұрып қандай болса да қолдаймыз, барынша қолдап жүрді. Канелодан жеңілді де сразу басталды да, ой спортты қой көріп қалған уже, болды уақыт келді ақшасын жүр. Ол өте дұрыс емес нәрсе деп ойлаймын. Ол кезінде Майк Тайсондардың кезінде болған, Мұхаммед Али кезінде болған, Канелоларды Канелода ұтылды мысалы Биглдан, онда елі халқы елі болмаса өзіміздің де адамдар түсіріп бастады, ой Канело баяғыдай емес анау мынау деген сияқты сөздер кетті да, көптеген әңгімелер. Сондықтан мен сол нәрседен тәжірибе алдым деп ойлаймын. Қазір ондай нәрсеге көңіл бөлмейміз. Нақты өзімнің іштей қойған мақсатым бар. Мен әуесқан енді осы спортта бокста жүргеніме бір 13-14 жылдай болды, ол да аз емес спортқа бөлінген. Почти мен қазір 25-темін, өмірімнің жартысынан көбі спортқа кетті деп ойлаймын. Сондықтан мен не істеп жатқанымды білемін деп ойлаймын. Ол именно осы хейтерлерге арнап айтып жатқан сөзім. Енді біреу ақыл береді, ойбай мынау 40 жастағы біреумен боксасыпты, или болмаса иә алматыда неше түрлі жағдайлар, неге боксқа шығып неге слабыйлармен шыға береді деген сияқты әңгімелер. Бұл жерде мысалға Крофордтың, мен енді әр спорт бір үлкен дәрежеге жеткен спортшылардың мен өмірбаянын көргім келеді, жаңағыдай бокс ректерін көргім келеді, қалай достижениеге жеткен деген сияқты изучать еткенді жақсы көремін. Сондықтан Крофордты қарасаңыздар 25-ші жекпе жекте ғана Гамбаумен шықты да, 25-ші жекпе жегінде. Оған дейін Крофорд ешкім болмады, бірақ жақсы тәжірибе алды, Гамбауға жақсы дайындалып кетті. Порядке вещи, ол кәсіпқой бокстың сондай да өзі сондай. Қайсысы Майк Тайсонды ал, Майк Тайсонды сразу барып мықтылармен төбелескен жоқ. Канело да мықты боксшылармен боксқан жоқ, өзіңіз білесіз. Канело 16 жасынан бастаған, аптасына 2 рет 3 рет боксқан спортшы. Дәл солай Головкин ағамызды ал. Енді кәсіпқой бокс ол әуесқой бокстан ерекше деп ойлаймын. Екеуі екі бөлек нәрсе. Бұл жерде көптеген әуесқой бокста 3 раундта барын саласың, егер жақсы дайын болсаң жеңесің деп ойлаймын. Ал кәсіпқой бокс өте басқа спорт. Бұл жерде сен 5-6 раундқа дейін жақсы боксасың, ары қарай шаршауың мүмкін, или болмаса 5-6 раунд таяқ жеп келесің, ол шаршайды, сен ұрасың деген сияқты. Бұл өте үлкен жаңағындай ақылды қосатын спорт деп ойлаймын. Дайындықты. Иә, өте қиын спорт. Сондықтан мен айтқандай 13-14 жылымды арнадым. Менде қалай өсу керегін мен максимально өзімнің ішімде дұрыс деп ойлайтыным, жаңа жаттықтырушымен дұрыс деп ойлайтын жұмысты жасап жатырмыз. Халық оны түсінбейді деп ойлаймын. Өйткені ол нәрсені түсіндім, когда Геннадий Головкин ағамыз жеңілді, Канело жеңілгеннен кейін, уже адамдар жазғаннан кейін, осы күнге дейін Головкин
Геннадий Головкин біз үшін спорттағы бірінші жаңа аңыз адам болып қалды. Ол кісіге жаман хейтерлер жоқ деп ойлайтын мен лично. А одан кейін жеңілгеннен кейін асын қарасаң ғой. Бардакта ол өте дұрыс емес деп ойлаймын. Бізде халық ол енді бәріміз қазақ, біз қазақ десе өзіміз кетеді. Шетелде спортшылар не үшін тез өсіп кетеді? Оларды ешкім аяғынан тартпайды, ешкім жаман нәрселерді жазбайды. Наоборот, қолдайды, қорғайды, жаңағындай ол спортшылар аяғына тұрды, дәл жүріп кетеді. А бізде бір спортшы қазір жеңіліп қалсын, аяғынан тартып, или болмаса неше түрлі нәрсені жазып, одан сайын ана адамды жерге тығып тастайды. И ол спортшы келесі жекпе-жегінде, мен қазір мен қалай төлесем, қазір мен ұтылып қалсам қалай, уже халық қалай қабылдайды деген сияқты неше түрлі жағдайлар болады. Сондай жаңағындай леспе ғой халық леспе ғой. Ол өте дұрыс емес деп ойлаймын. Ол біздің спортшылардың сағын сындыратын сол қауіпсіз болсын, қасық-қасық қой болсын. Тек қана спортшы емес, мысалға айтайын, мысалы халық бізді тыңдап отыр ғой. Мен әріптесім Аян, солтүстік Қазақстанда туып өскен, орыс жоққан. Қазір қазақша қараңыз, бірінші эфирде орысша сөйледі, қыз қазақша сөйлеп отыр, қырсып отыр. Бірақ қазір комментарийлер жазады, мынау қазақша екі сөзін басын қоса алмайды, мынау неғып журналист болып отыр деп сөйтіп жазады қазір. Жақсы жұптап кетті мен. Өзім лично ойым, сөздеріңізді білейін, өйтіп көбінесе жазатын адамдар өздері никогда достижениеге жетпейтін адамдар деп ойлаймын. Сондай да бар ішінде, иә. Бұл да талпыныс деген нәрсені мен ең бірінші сыйлайтын нәрсем, адам талпынса, английский білмесе де, талпынса, мен ол адам сыйлаймын деп ойлаймын. Сондықтан халық жаза береді, оған мен көңіл бөлмеймін. Ертең бір үлкен шыңға жеткен кезде олардың аузын бәрі жабылатынын білемін. Біржан, сіз енді спорт мансабыңызда әлеуметтік желі болған жоқ, Құдайға шүкір деп айтайық. Болды ғой, енді ақырындап ол кезде ақырындап бастала бастады, қазір де емес. Қазіргі таңда да мысалы жаңағы біздің бірінші екінші эфирінің барысында комментарийлер жазып сіздің атыңызды біраз жазды. Біржан Жақып деп енді оқысаңыз да көресіз. Сіздің жеке көзқарасыңыз және Садринин айтты. Сіз енді психологиялық тұрғыда қанша олимпиаданы басыңыздан өткіздіңіз? Сіз енді тұрақтысыз ғой, психикаңыз мықты ғой сіздің. Оған көңіл аударасыз ба? Мен оқымаймын десең. Жоқ, ондай көп қой болады ғой енді. Жаңағы біреудің атынан байғабаттап әңгіме айту дұрыс емес деп ойлаймын. Өзіміздің исламымызда көзің жетпей, көзің жетіп жатса мақұл айт, көзің жетпей біреуге ілесіп ол да бір үлкен өзіңе жүк арқалап жатсын деп ойлаймын. Сол үшін көзің жетпей ешкімді ғайбаттауға, балағаттауға болмайды деп өзім есептеймін. Енді біз өзіміз спортшы ретінде, олимпиаданы көрген ретінде жаңағы рингте де мықтымай, өмірде де мықты болу керек деп өзі тренерларымыз үйретіп келеді ғой. Жаңағы ит үреді, күйген күшеді, олар үре береді. Сен ұтсаң да тұлсаң да саған әртеуі бір адам табылады ше. Ұтсаң да былай өтті ғой, ол былай өтті ғой дейді. Оған көз жұмып, ары қарай да еңбек ету керек, тағы да дәлелдеу керек. Тағы да жеңесін, тағы жеңесін, сонымен өздері. Өйткені бізде Қазақстанда 19 миллион бокс маманы бар қазір. 19 миллион. 19 миллион. Бәрі шетінен бокс маманы. Бәрі чемпиондар, олимпи чемпиондар, бәрі ол көріп қойған. Иә, ол бокс деген қанша тер, қанша еңбек, қанша оқу жаттығу, жарыс ол. Ой, деген сияқты әңгімелер. Иә, ондай өте қиын. Мен ағатамдай емес, спортшылар қандай қиындықпен дайындалады, қандай ауыр жаттығуларды өтеді, оларға спонсорский поддержка керек. Әкешесін, бала-шағасын аузынан жырып, өзінің витаминге кетеді деген сияқты көп деген жағдайлар болды, оны халық түсінбейді да. Тек бер жағын көреді, ал ар жағын көрмейді. Ол қай спорт, спорт болсын, бизнес жағы болсын, өнер жағы болсын, қай жағын алып барасың да, халық бер жағын көреді, ар жағын көрмейді. Ұтылса да, ұтса да қолдау керек қой, бәрі мұсылман, қазақтың баласы, ертең өзінің баласы сондай жағдайға түссе қалай болады? Ол өмір бумеранг қой, өзің басың солай келуі мүмкін. Қазақтар соны көп емес негізі. Мысалы, сіз қазір бапкерсіз. Қазіргі таңда әуесқой бокс федерациясының президенті Кеңес Рақышев мырзаның тарапынан қолдау мықты көрсетіліп жатыр барша боксшыларға. Бапкерлерге ондай қолдау бар ма? Сіздерде жағдайларыңыз қалай қазір? Енді шүкір, қанағат. Мен енді бокс федерациясынан бөлек ұйыммын мен. Біз тек қана қорғаныс министрлігіне қараймыз, сол жерден айлығымызды аламыз. Сол жерден боксшыларын шығарамыз. Енді қанағат. Енді қорғаныс министрлігі үлкен базалары бұрыннан бар. Иә, Алматы үлкен базамыз бар, иә, сол жерде. Сізде Ольга Шишигина, иә, қазір Ольга Шишигина біздің төрағамыз. Иә, спорт өзі спортшы. Сәлем айтыңыз бізге. Иә, қазақ рингінде боксерлардан. Жалпы демек, қазіргі таңда айлығыңыз да баратын оқу жаттығу жиыныңыз бәрі төленеді.
Иә, төленет. Армияшылар клубы тарафыннан чыкканда кыйындык, жумуктаждыгыңыз жок. Иә, жок, бары дурус. Балдар жарышка барабыз. Ожатоуна чыгабыз. Айлыгыбыз бар, уактылы түсөт. Эгер окуу бир жарышта жүлдөгер жеңимпаз болуп жатсаңыз, клуб тарафынан бир сыйакы, бир деңе бар мы? Үлкен жарыш болса, энди ар бир жарышка оларын казыр таңда ишкен. Иә, үлкен олимпиада. Эгер балдар нәтиже берип атса, бизге жана званиябыз көтөрүлөт. Сиз кандай аскер ишендесиз? Каз капитанмын, 2 жыл болду, әлі 2 жылым бар майор алууга. Да, класс. Эртерек зейнетке чыгасыз ба, пенсияга? Спортуңуз бар? Иә, ол да бар, ол да бар. Иә, стаж менен ретинде эртерек чыгууга мүмкүнчүлүк бар. Сиздерге бөлүнүп, аукаты, яғни жататын несин төлейт, ақшасын сосын, тамақтың ақшасын бөлек төлейт, сосын тағы бір әскерилер де солығы негізі. Я енді командир болып шыққаннан кейін барлық жерде бірді ғой, сол сияқты біз жарысқа шықсақ. Тек қана командир сапарға емес, біз басқа бір, сіз өзіңіз туған жеріңіз Шымкент қой. Иә. Қазір Алматыда жұмыс істеп жатырсыз. Иә. Алматыда отбасыңызбен тұрып жатырсыз ба? Жоқ, Шымкент. Иә, отбасыда Шымкентте, екі ортада әкешіме барам, баяққа келемін, әртүрлі біз өзім бала шағам үйге тастаймын да өзім жарыстарға жаңағы командировкаға балармен шығып жүреміз. Басқа мысалы федерация тарапынан немесе облыстық бір клубтардан бапкер болып сізге бір шақыру ештеңе келмеді ме? Жоқ, ондай еш келген жоқ. Спорттан кейін сол жерде бұрыннан 2006-дан бері армияға түстік, сол жерде спорттың жалауын көтеріп сол ұйымда мүше болдық. Спорт қойғаннан кейін сол тарап сол жұмыстан маған ұсыныс жасалды, осы жақта қал, бапкерлік жұмыс істеп сол жақта қалдым. Басқа жақтан қатты былай ұсыныс болмады, өз туған жерден де Шымкенттен де. Содан кейін өзім ССК болғаннан кейін соңына дейін ССК-ны апарайын, сол жақтың балаларын шығарайын, осы жерде еңбек етейін, осы жер маған бұйырып тұрған шығар деп осы жерде қызмет жасап. Жалпы сіздер не бітірдіңіздер, қандай жоғарғы оқу орнын, мамандықтарыңыз кім сіздердің? Біз енді спортта жүрген кейін бір мамандықты бітіру қиын деп ойлаймын. Сол спортты жаттықтырушы ретінде сабақты бітірдік қой. Сіз қайсысын бітірдіңіз? Спорт және мәдениет. Үлкен высший универді бітірдім. Шымкент қаласында. Сіз? Менде де бір емес бірнеше диплом бар. Өйткені қандай мамандық иесіз? Ертең зейнетке шықсаңыз армиядан кейін мүмкін басқа бір мамандыққа ауысасыз. Иә, бірінші бокста жүріп енді ойламадық мұндай нәтижеге шығып кетеміз. Әйтеуір барынша тырысайық, мастер спортта болайық деп әйтеуір темір жол мамандығын оқығанмын 5 жыл. Темір жол мамандығын оқып бітіргеннен кейін спортты тастамайтынын білдім да, ары қарай нәтиже көрсетіп енді жетістікке жетіп жатқаннан кейін спорт мамандығына түстім. Өйткені нәтижем болғаннан кейін университетіміз бізді қолдап сол жерде олар мақтан ғой, біздің сол жерде оқығанымыз, солай қалдырды. Сөйтіп жүріп тағы екеуін бітірдім. Құқықтану мен экономика мамандығы. Қай жерде? Алматыда, Шымкентте? Шымкентте. Мұхтар Әуезов атындағы университетте екі диплом. Екі дипломды мынау Қазақ-Түрік университетінде. Теміржол КазАТК-ны бітірдіңіз бе? Жоқ, Мұхтар Әуезовте бітірдіңіз. Филиал ашылды. Біздің жаңа университет тарапынан бізге қолдау көрсетті. Оқу жаттығу жұмыстарында кеткенде бізге жаңағыдай освобождение бәрін көмектесіп. Демек бапкерлік қойсаңыз, темір жол шығып кетуіңіз мүмкін. Қайдам енді. Ол мамандықта қанша жыл жасымыз біразға келді, ол жұмыста істеп көрмедік бірде бір. Тек қана спортпен кеттік. Төрт дүркін диплом. Былайша сандықта дипломдар бар жатыр. 2013 жылы алған алтын медаліңіз қайда, сандықта ма? Үйде, ілулі тұр. Сандықта емес, үйде. Үйде бірге жетістім ғой деп кішкентай бір бөлмем бар, сол бөлмеде өзімнің кубоктарымды, медальдарымды сүйреттерім бар. Кішігірім бөлмем бар, ол идея, әкемнің идеясы. Үйге мен уақытым жоқ, қайтадан кетіп қаламын жарысқа, әйтеуір қойып кете саламын бір жерге, тастамасам да. Сол әкем іліп, неғып реттеп, жаңағы шегелілерге үліп қойған несі бар. Үлкен кісілер аман есен, қазір Шымкент. Аман есен, шүкір, иә, үйде сол кісілердің қолындамыз. Садриддин, негізі мен сен саған отдельный сұрақ бар сондай. Біздің подкасты Қазақ Ринг ойлап туған Кенес Ракишев, президент, Қазақстан бокс федерациясының президенті. Сенімен байланыс бар ма сенің Кенес Хамитовичпен? Енді осы күнге дейін біз, осы күнге дейін енді кәсіпқой боксшылар шықты ғой, Қазақстаннан шығып жүрді, бірақ бізге ешқандай қолдау көрсеткен жоқ. Осы күнге дейін ешқандай. Иә, сондай негізі практика жоқ бізде. Иә. Федерация Қазақстанда жоқ. Иә. Ал Кенес аға спортты жақсы түсінеді. Біз бір-бірімізбен жақсы қарым-қатынастамыз.
барынша көмек керек болса қолдау көрсететін кісі. Сол сияқты Кеңес аға мен дәл қазір өзіміздің бір-бірімізге деген қарым-қатынасымыз өте жақсы. Сондай кісілер көп болса деймін да. Кімге айтпайтын, иә, сондай кім білмейді ғой сол тарауын. Сол адамдар көп қой Қазақстанда, бай, бақуатты адамдар. Әр бір сондай адам бір спортты қолға алып қолдаса, спортымыз өрге өледі деп ойлаймын. Ал болса, мемлекет бәрін төлейді, иә, сборды, иә, сондай. А Қазақстанда өз-өзімен жүресің. Демо жас балалар сондай қандай қайдан негіз жақсы сондай меценаттар. Мындай да әңгімелер. Естігем жақсы мықты журналистерден де естідім бұл әңгімені. Жаңағыда осы әңгімені қозғадып, жаңағыда кәсіпқой бокста неге сендерге қолдау жоқ деген сияқты. Енді мен айттым, қолдау жоқ деген деп енді бастап атқан кезде ол бірақ былай тоқтатты да мені. Енді сен шетелге 5 теңгеңді 10 теңге қылу үшін барасың ғой дейді. Жаңағыда ақша үшін барасың ғой дейді. Енді бұл жерде ақша үшін әрине өзің жайдан жайын сен жаттығу жасап, қан төгіп, қанша деген спаррингтерден өтіп, денсаулығыңды жайдан жай бермейсің ғой. Әрине ақша істеу керек. Бірақ түбінде қазақ елінің көк туы тұр да. Қазақ елінің көк туы тек спортшылар ғана шығарады деп ойлаймын. Или болмаса жаңағыдай үлкен дәрежеге шыққан Димаш сияқты. Или болмаса өнер адамдары. Иә, Қазақстаннан президент бір жерге барған кезде ғана Қазақстанның танылатынын ғана білемін да. Сондықтан түбінде мен Қазақстанның бәрібір де қазақ елінің туы тұрғанын біліп, мен жаңағыдай қазір көп деген спортшылар қой, бокстан болсын, MMA-дан болсын, легкий атлетикадан болсын, қай жағынан болса да енді осындай бір үлкен бір ұжым ашылып, осында Қазақстан боксинг федерация деген сияқты бір кәсіпқой түрде ашылса, қолдау көрсету керек деп ойлаймын мен. Нұржан құрдасым негізі өте қарапайым адам ғой сондай. Үш рет олимпиадаға барған әлем чемпионы, старый формация дейді негізі сондай боксерлардың. Садриддин басқа боксер. Былай қарасаң, даже звездный вопрос, звездный сұрақ сенде болған, не сонда? Бокстан басқа немен айналысасың негізі в обычной жизни? Бизнес пен шығар, может быть, хобби? Жолдасымен караокеде өлең айтады. Караокеде ол. Кешке семейный вопрос ол. Енді бокстан басқа, енді нақты қазір біз толық жаттығу жасап бір определенный бір жекпе-жекке дайындалып жатқан жоқпыз. Сондықтан енді барынша бос уақытымызда жаңағындай дұрыс жағынан демалуды жөн көремін деп ойлаймын. Өйткені жаңағындай жылқы міну деген сияқты, балық аулау деген сияқты ми тынықтыру, өйткені шетелде жүріп қаншама жаңағындай айтпақшы олар болады, қанша депрессиялар, қанша стресстер болады, соның бәрін мен осы жаққа келіп шығарып жақсы рухани күш алып сол жаққа кетемін да. Енді ойлайды көп халық, ойлайды жаңағындай енді бір-екі магазиндер шыққаннан кейін ойлайды көп, мынау жігіт спортты қойып бизнеске кетті ма деген сияқты. Жоқ, олай емес. Мен бұл жерде тек амбассадор ретінде соны айтқым келеді. Жаңағындай енді біз бизнес деп айтатындай ол үлкен бір бизнес емес. Біз шетелден алып келіп Қазақстанға келіп сатып жатқан жоқпыз. Ол тек Қазақстанның ішінде жүріп жатқан өнімдер деп ойлаймын. Сондықтан ешқандай бизнес емес. Бос уақытта енді тірі адам тіршілігін жасау керек деген сияқты. Негізгі мақсатымыз сол шетелде жекпе-жек өткізіп, өзіміздің түптеген арман мақсат белестерімізге жету. Осы сұрақпен бір жаңа ойыншы, сіз бапкерсіз, бапкерліктен бос уақытыңызда қандай хоббиіңіз бар? Не ұнатасыз? Балық аулайсыз ба, жоқ, аңға шығасыз ба, не істейсіз? Семьяңызға тиіспейміз, балашаға, енді оның орны бөлек әрине. Өзіңіз еркек ретінде мысалы. Шығып тұрамын жаңаға. Аңшылыққа шығам, үйде мылтығым бар өзімнің. Қырғауылға шығып, кішігірім демалысқа, балық емес, яғни балыққа көп шықпаймын, астана охотаға шығамын, одан бөлек атқа мініп тұрамын. Бізде Шымкент жақта ат көп қой, көп бар дамыған, көп балаларға барып тұрамын. Енді бала шаға үлкейген сайын уақыт тығыз болады екен. Біреудің сабағын апарасың, садигін апарасың, әртеуі үйде бала шаған. Сонда да неден демаласыздар? Вот қандай жаңағы аңшылықтан демаласыз ба? Әрине, бір таза ауаға шығып, телефонды өшіреді жаңағы. Таза ауа, табиғат, ол да үлкен демалыс. Тауға шыққан адам, осы таудың өзі өткен бір демалыс береді. Сіздің екеулеріңізге ортақ сұрақ, өмірде қандай армандарыңыз бар? Біржан, сізден бастайықшы.
Arman көп қой. Енді бір кезде арман бар. 50-ге 60-ға кесең арман болады деп ойлаймын, я. Мына немерем 5-10 жылда дейкіші, енді қысқа мерзімді алайық. Бір қойған мақсатыңыз қандай, арманыңыз қандай? Енді жайлап-жайлап, ептеп-ептеп келе жатырмыз бір қой. Бір нәрсені отайын, бір нәрсені жетейін деген қатты жоқ. Шүкір осыған. Әйтеуір ниетіміз түзу болса, осылай жайлап-жайлап еңбектей берсек, Алла Тағала өзі береді ғой. Құрдас, генерал болам деп айтпайсың? Е, ол да Алла Тағала бұйырып атса, ол да жарасады. Әмин. Е, өзіміз орталығы спорт клубынан нәтиже көрсетіп, жақтан шеніміз жоғарылап жатса. Кетір бас аман болсын, ең басы бас аман болсын, ақырындап жайлап-жайлап ептеп-ептеп жетеміз. Сіздің арманыңыз енді белгілі, бірақ тағы да айтып кетіңіз, мақсатыңыз. Осы спортты таңдаған соң соңында жеткізу керек деп ойлаймын. Әр спортшының өзінің арманы бар. Тек қана спортшының емес, әр адамның өзінің арманы бар. Жаңағыдай бір жанағамыз айтпақшы, 50-60-қа келсең де арманың болады. Арман кейде жете алмаған армандарың басқа арманға ауысады деген сияқты. Ал бізде Аллаға шүкір әлі уақыт бар деп ойлаймын. Сол арманды жасау, еліміздің абыройын асқақтату, көктуын желбірету үшін енді қаншама спортшылардың арасында жүріп, шынымен де қазақ елінің көктуын көтеретін, көтергісі келетін спортшылар көп. Мен өзім көріп жүргендей сол сияқты, сол жігіттердің бірі мен деп ойлаймын. Ағамыз да қаншама күш салды бұл спортқа. Қазақстанда тарихта аты қалды. Не тек Қазақстанда әлем чемпионатын жеңген соң әр әлем чемпионы жазылады деп ойлаймын алтын әріппен. Не тек Қазақстанда, ол әлемде. Жаңағыдай әлем оны обсуждать етеді. Осы жылы кім чемпион болған еді? Осындай кезде осындай деген сияқты. Ол да үлкен бір жетістік. Ол да бір ағамыздың бір жеткен бір арманы деп ойлаймын. Бір арманы әйтеуір жеңіп. Неше адамда көп деген арман болады. Сол армандардың бірі ағамыз енді ол армандардың бірін орындады деп ойлаймын. Әлем чемпионы. Енді мен сол арманды кәсіпқой бокста істегім келеді. Әлем чемпионы атағын алып, қазақ еліміздің абыройын асқақтатып, елімізді шетелде адамдар қазір енді ең бірінші жылы Канада елін асып жүрген кезде адамдардан қай жақтансың деп сұраған кезде Қазақстанды сен танымайтын ба деген. Афганистан ба, ол қандай деп. Жоқ, ондай емес. Жаңағындай әйтеуір Россияның қасында, Қытайдың қасында деп түсіндіреміз ептеп-ептеп. И уақыт өте келе, енді біз де кішігірім ол жақта ат жинадық, уже Қазақстан десе уже білетін болды. Сол сияқты енді әлем чемпионы болып жатсаң, жаңағындай Геннадий ағамыздың артынан, Димаштың артынан уже қазақ елін біраз ел танып қалды деп ойлаймын. Мен сол жолды жалғастырып, артымыздан өсіп келе жатқан кішкентай бауырларымыз көп қой қазір. Өсіп келе жатқан енді жастар әртүрлі нәрсеге қызығады, әртүрлі жолдармен жүріп жатыр қазір. Енді өздеріңіз білетіндей қазір неше түрлі мәселе шығып кеткен. Жас балалар не болмаса, осында қалалы жерлерде көбінесе жаңағыдай мифи дрончиктер көп, зиянды нәрселер өте көп, біз білмейтін адасатын жастар. Сол сияқты бір үлкен жетістікке жетіп жатсаң, жастар сол нәрсеге қызығып өссе деп ойлаймын. Қазақ елі таза ел, жаңағындай бір үлкен тәжірибе. Енді қазақ елінен тек спорттан бөлек неше түрлі өнер жолдарынан талантлы адамдар көп деп ойлаймын. Америкада жетіп жатқан, Қытайда, Японияда жетіп жатқан достижениеге қазақ бауырларымызда, аға іні қарындастарымызда жете алады деп ойлаймын. Тек уақыт керек, кішкене тәжірибе керек деген сияқты. Сол сияқты жаңағындай хейтерлерге тағы бір айналып кетейін. Сондықтан осы барынша өзіміздің қазақ не болса да өзімізге тиеді ғой. Жаман болсақ та, жақсы болсақ та. Сондықтан шын мәнінде қазақ елінің көктуын шын жүректен, шынымен қазақ елінің төбеде желбіреуін шынымен ойлайтын бауырларымыз көп. Сондықтан барынша қолдау көрсетіңіздер деп ойлаймын. Қолдау көрсетсе деп ойлаймын. Ол да бір үлкен поддержка. Әрине, рахмет. Енді жаңа тыңдап отырған біздің жанкүйерлерге бір айтарым, ең бастысы біздің көңіліміз, пейіліміз, ниетіміз дұрыс, таза болу керек. Мысалы, Біржан тарихта есімі қалды, тек Қазақстан боксында емес, әлемдік бокста. Өздеріңіз ойлаңыздар, 3 рет олимпиада ойындарына қатысты. Олимпиада ойына қатысу үшін лицензия қанша турнирден өтесің, қанша ұпай жинайсың, қанша, ол жай оңай нәрсе емес. Сол себепті олимпиаданың өзіне шығу үлкен жетістік, үлкен ерлік. Арамызда Біржан осындай 3 олимпиадаға қатысты. Олимпиадаға шығу өз ерлік болса, 3 рет ерлік жасады, әлем чемпионы атанды. Сол себепті сіздер қазір енді комментарий жазасыздар, жаңа біраз сөздер айтылып жатыр. Сіздер ойлаңыздар, бұл өте оңай нәрсе емес. Сол себепті Біржанның есімі Қазақстан бокс тарихында, әлемдік бокс тарихында әлем чемпионы атанды, алтын әріптермен жазылды. Біржан, сізге мыңда бір рахмет. Осындай талай жылдар бокста серік етіп, бокс тастамай осындай үлкен жетістіктерге жеттіңіз.
үлкен жетістік. 3 циклға қатысу деген Қазақстан тарихында боксшы, әуесқой бокста ондай болмаған бізде боксшы. Жалғыз сіз ғана 3 рет олимпиада ойындарына қатыстыңыз. Бұл үлкен ауыз толтырып айтатындай нәрсе. Енді біздің Аян екеуміздің мына қазақ рингінің жақсы бір дәстүрі бар. Алда сіздер тілек айтасыздар, бірақ тілекке дейін бізде бір дәстүрімізге сай игі бастама жақсылық деген бар. Жақсылық рубрикасы. Бұрын болған қонақтарымыз өз тарапынан бір сыйлықтар тағайындады, сосын біз оны табыстадық, бердік. Енді сіздер де қазір бір сыйлық тағайындасаңыз, біз табыстаймыз. Өздерің шешесіздер. Балаларға болсын, бапкерлерге, үлкен кісілерге, хейтерлерге болсын. Кімге сыйлық табыстайсыз? Жақсы жазған комментарий болсын. Соған өздеріңіз бір сыйлық тағайындаңыз. Біз халыққа жеткізейік, айтайық, сосын оны келесі хабарда айтамыз. Біржан не сыйлады, Сахрадин не сыйлады. Біржан, сізден бастайық. Мен өз тарапымнан сапалы, дұрыстау, былғары, кожамен жақсы қолғап сыйға тартайын. Біреу, екеу, үшеу? Үшеу, төртеу, бесеу. Кімге сыйлайсыз? Мұқты комментарийге ме, хейтерге ме, кімге? Үш адамға жасайын жаңағы. Ауға барып. Жамандаған адамға да біреуін жасайын. Демек, хейтерге біреу. Сізді еңбегіңіз бағалап жазған адамға. Және үшіншісін. Қарап отырған біздің бір көрерменге Біржан Жақыптың өзінің қол таңбасы бар, үш былғары қолғап өзі табыстайды келесі эфирімізде, біз соны жеңімпаздарды анықтап беретін боламыз. Көп рахмет Біржан, Сахрадин, сізден. Енді бір, сол тоже бір екі не ғой, толстовка деп айтады ғой. Жақында найза турнирінде андай оратынан бір тонна 16 удар деп шықты ғой, көрдіңіздер ма ұрып. Сонда қазір футболкалар шығып жатыр. Жастарда модный негізі салуға. Сол сияқты бір үш футболканы жақсы комментария жазған, жақсы қолдау ниет білдірген, шын мәнісінде... Бір хейтерге бермейсіз бе тағы? Жоқ, хейтерлерге бермейм. Чисто шапалақ хейтерлер. Мен хейтер емеспін, сразу айтам. Печатқа беру себебім, олар печатқа алып, Үліп қоймасын, бұйын кегірсін, бокстас көрсін, бокстың ой екен көрсін деп атқам о. Сонымен Садырдин Ахметтің үш толстовка. Жақсы жазған комментария, құрметті азаматтар, қазақстандықтар, жанкүйерлер, жазыңыздар. Бізді эфирден кейін төменге комментарияларыңыз қалдырыңыздар. Ал енді дәстүр бойынша бір ақ тілектеріңіз жолдасаңызда, Біржан өзіңізден бастайық. Ең бастысы еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, табиғат апаттардан аман болайық. Елімізді көркейтетін, үлкейтетін, биік шыңдардан көрсететін азаматтар, жігіттер көп болсын. Елге қызмет ету ол білінен емес, мінезден дейді ғой. Мінез жігіттеріміз көп болсын. Спорттан Қазақстанды танытатын батырларымыз көп болсын. Әрбір отбасыға амандық тілеймін. Ораза қауы болсын, ниеттеріміз қауы болсын, бәріміздің құлшылығымыз. Қазақ ринг подкастынан не дейсін? Қандай тілек десе? Рахмет, өте қызықты, жаңа жоба екен. Қуанып жатырмыз. Рахмет. Сәттілік тілейміз. Үлкейе берсін, көрермендеріңіз көбейе берсін. Хейтері аз. Хейтер де болсын, онсыз да болмайды. Онсыз да болмайды. Әр отбасыға бақыт, береке, жаңағындай қазір мұнау алдымыздағы батыр бауырларымыз әлем чемпионатына барады. Сол жақта көк туымызды желбіретіп, еліміздің абыройын асқақтатып, қазақтың абыройын көтерсе деген жақсы ниет тілектілегім келеді. Жаңағындай сіздердің мұнау керемет осында сұрақ жауаптар қойғандарыңызға да рахмет. Мен негізінде өздеріңіз Аянаға біледі, өзім көп сұрақ, көп не бере бермеймін. Аянаға өзі біраз бір-екі рет ринг неге келді, залға келді, дайындалып жүр, бір-екі рет айтқан бұл туралы. Осында жасайын деп атырмыз, деп бір-екі ауыз. Енді мен ойланып қоя салдым, мен қатты ойланған жоқ, мысалы Аянаға тағы да бір хабарласты, бауырым осында келпет деген сияқты. Сұрақтар болады деген сияқты. Енді жарет, шын нетпен, енді мен де біраз болды, мұнда нелеге шықпағанма, бір-екі ауыз айтқым келді. Ең бастысы ниетіміз түзу, Аллаға шүкір арманымыз. Жүрегімізде сол арманға жетсек деп ойлаймын. Сіздерге де рахмет, жұмыстарыңыз берекелі бола берсін. Бұл да бір үлкен
шаруа, үлкен жұмыс. Тек рахмет айтқым келеді сол. Еліміз аман болсын, әрқашан Сіздің шәкірттеріңіз үлкен додадан көрініп, ертең майор алыңыз, соған тілейміз. Майордан аға генерал болыңыз. Амин. Еші балашаға үлкен кісілерге сәлем айтыңыз. Өмір жастары ұзақ болсын, ғұмырлары ұзақ болсын. Амин. Рахмет. Сізді Канададан, Америкадан эфирден көрейік, бір пойыз ұстап, Қазақстан туын желбіреткеніңізді. Соған жеткізе берсін. Амин. Көп рахмет сіздерге. Қадірмен достар, мен әріптесім Аян Төлеген және мен Диас Ахметшеров өздеріңізбен қоштасамын. Бұл Қазақ Ринг подкастын үшінші шығарылымы болды. Комментарий төменде жазыңыздар. Күтеміз келесі подкастта кездескенше аман сау болыңыздар. Жарқын болсын қазақ бокс ғұмыры. Биік болсын боксшылар тұғыры. Батырларды қайрап қолдап қойыңдар, ел алдында қазақ ринг ұжымы. Бекзат сынды тайсалмайтын, қашпайтын, Сәпиевтей қарсыластан саспайтын, қазағымда чемпиондар көбейсін, Айтжановтай білгір бапкер баптайтын. Міне дәл осылай мен өлең шығарып, қазақ ринг ұжымына арнаған болатынмын. YouTube каналында подкастың астына жазып, сол осы өлең арқылы сыйлық ұтып алдым. Міне бүгін Алла қалап осы сыйлығымды табыстап жатыр. Көп-көп рахмет, подкаст дами берсін, қазағымыздың боксшылар дамысын, боксшылар чемпион бола берсін.